Данышман суретшінің сырлары. Қарағандылықтарға әлемге әйгілі Винсент Ван Гогтың туындыларын тамашалауға мүмкіндік туды. Облыстық бенелеу өнері мұражайы қылқалам шеберінің ең танымал картиналарын ұсынуда. Қарағанды облыстық бенелеу өнері мұражайында Нидерландының ұлы суретшісі Винсент Ван Гогтың жұмыстарына арналған көрме ашылды. Қылқалам шебері бар ғұмырында 2000-нан астам туынды жазған. Көзі тірісінде Ван Гогтың дарындылығын ешкім мойындамаса, қазіргі заманда оның есімі аңызға айналып отыр. Аталмыш көрмеде көпшілік білетін Ирис, Күнбағыс, Жұлдызды түн, сонымен қатар аса танымал емес картиналары да ұсынылған. Ілулі шедеврларды ұғына білген көрермен мұнда кескіндемешінің шығармашылық жолын аңғаралады. Көпшілік, оның ішінде қарағандылықтар да бар. Ван Гогтың картиналарын түпнұсқа күйінде көре алмайды. Себебі олар дүние жүзінің ондаған мұражайында сақталған. Тек санаулы адам сол жұмыстарды өз көзімен тамашалай алады. Сондықтан осындай танымал суретшілердің репродукцияларының көрмесі өткізіліп отырады. Жұмыстар жекле техникасымен орындалған. Жекле бұл мәңгілік шедеврларды түпнұсқадан айнымастай етіп қалпына келтіріп, ең ұсақ бөлшектеріне шейін жаңғыртуға мүмкіндік берер техника. Кәсіби суретшілердің көркем көшірмелерімен салыстырғанда сандық көркем репродукция түпнұсқаны дәлме-дәл қайталайтын ерекше тәсіл. Мұндағы жұмыстар бірегей стильде жасалған, себебі жекле картинадағы барлық көлеңкелер мен түстердің мінсіз көшірмесі, тіпті қылқаламның іздеріне дейін байқауға болады, яғни бұл Ван Гог туындыларын толықтай жеткізетін әдіс. Көрмеде қонақтарға экскурсиялар ұйымдастырылады. Сондай-ақ келушілер кәдесыйлар мен репродукциялардың өздерін сатып ала алады. Айта кетейік, көрме 2 ай бойы жалғаспақ. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-арна.